Үйіңізге яқшылық аяулы ябағат. Кеш яқшы болсын юрт деп аталынған яңы беруімізді баслаймыз. Бүгін көрсетуде балалар әм интернет зарары әм пайдасы сорауларға яуапларды бір кезілейік. Ноғай деп аталынған журналдың кезулі номеріне қайдай мақалалар кірді. Арслан, арслан шаш деген сөзлердің манесін білесіз бе? Йоқ болса, әрек кетпеңіз, қызықыл болақ. Кеш яқшы болсын, юрт деген берумізде сіз баяғы сүйген ерларыңызды істейксіз, өзіңіздің юқларыңызды ерман сауғалама болақсыз, сонман біргесіне көрсетуге ноғай сөзлігі, халқайту ақиқат, естеліклі күн, әм пайдалы кеңеслер деген бөліклер кірген. Сонман баслаймыз. Мықты күн айланман майға амалсақ, қақпаға еңіл болады. Гвоздь легко вбивается, если его острие окунуть в растительное масло. Пшақларды, ем қаншыларды яқшылатып қайрар үшін оларды ярым сәтке тозлы суда қалдырма керек. Чтобы ножи и ножницы было легче заточить, можно поместить их в слабый соленый раствор на полчаса и поточить, не вытирая. Ералмады аршысан қолын қара түске боялады. Солды да ералмады қабығынан аршы яқтан алдын, қолынға сірке су яқпа ярайды. Отчистки картофеля темнеет кожа на руках. Чтобы этого избежать, необходимо перед работой смочить руки уксусом и дать им высохнуть, а после работы сразу вымыть с мылом и смазать кремом. Сүтті қайнатаяқтан алдын қазанды суық суман шайқама керек. Сол заман сүт күймейік. Молоко не подгорит на среднем огне в кастрюле, если ополоснуть кастрюлю холодной водой. Башир Мижев, Валерий Утагонов, Эмлиана Кумукова тінеуінлерді туған күнлерін белгіледілер. Яшау сізге ярық күнлер көп берсін, барын етлеріңіз толып барсынлар, айылыңыз насыпкен берекетке толсын, яныңызда тек алал ашық сенімлі достылар болсын. Сізді құтылайдылар Наймаловалардың айылы Марина, Сафарви, Башир, Юля, Фаризат, Алина, Шахин, әм Утагоновлардың айылы Насыпхан, әм Люда. Башир, Валерий, Лиана, біз алғысыларға қосыламыз, әм бұйырды сізге сауғалаймыз. Ölümde, şöbümde, ısım al.
Ноғай сөзлігі. Арсал. Рыжий. Арсал шаш. Рыжие волосы. Атом. Меткий стрелок. Амаш. Мишень. Цель. Оқ амашқа тиді. Стрела попала в цель. Түнеуінлерді Түркия қыралдың Анкара қаласында Ноғай деп аталынған журналдың кезулі номері шықты. Баспа амалына қайдай мақалалар кірген ақында алыпта беруде. Бұл Түркия қыралындағы ноғайлардың маданиятым ярдымласу дернегі өзінің 20 айылығын белгіледі. 1998 елда Науруз айында Анкарада ұйғынланған. Сонан бері бетін ямағатшылық бір күнге де құлығын тоқтатпағанлай әрекетін бардырады. Бүгінгі күнде ноғай маданиятым ярдымласу дернегінің бөліклері Түркиядан басқа болып Германияда, Голландияда, Румынияда, Қазақстанда елшіліклері бар. 20 айылдың бойында ноғайлардың ямағатшылық дернегі халқымыздың маданиятын, тілін, дінін сақлауға, түрлі үкіметлерді яшайтаған ноғайларды бас қосуға, ясарқады аряқлы демеулеуге көп күшін салған. Дернек түрлі өнелістер бойынша әрекетлейді. Сөз үшін дернектің ағзалары ноғай түрк деп аталған баспаханада ашқанлар. 1998 жылдан алып бүгінге дейін ноғай түрк баспасынан ноғайдың бұрынғы әмәлгі жазушыларының асарлары баспадан шығадылар. Дернектің 20 айылығына бағыслап Анкарада «Ноғай» деп аталынған журналдың кезулі номері баспадан шықты. Баспа амалына язушы Исак Апаевтың «Салам ұзақ болсын» деген эсесі кірген. Онда Киру-Кавказда 1550-1640 жылларға дейін болған кішкен ноғай ордадың түзілісі эмоның басшысы Орақ Қаз яқында хабарланады. Сол номерлерді шалысадылар біз беттінде не бермеге. Көп қайдан білейм әдебиет затларды, публицистикады, басқа білдірулерді. И со регионларда, со диаспорада, диаспораман біз туған ерлері қайды байланыслар беркейтаған, сонында олар көрсетпе шалысадылар. Біз, мен өзім қуанаман назатқа, созат баратағанына. Сонда Юрусулы таңына. Иконғылықты Юрусулы да Джемил Сүдбаш деп басшысы, дернегілерінің басшысы. Олар бізде ямағатшылық көп деп айтпайдылар, дернек деп айтадылар. Бек ару сөз, бізге де со сөзді қолланмаға болақ деп мен ойлаймын. Со ендігі со дернеклеріне 20 ел болды. 20 елін олар белгілейділер. Мұны журналда көрінеді. Мұна там нағадыр адем жиылғанын еткен, мұнадай нелер болған, сонда түрлі-түрлі өзгөрістілер болған. Олар со халқ жиылып белгілеген со мерекесін еткенлер. Біз беттенде адемлер барғанлар анда.
Сондай болып Турциядан оға язушылардың шығармалары бір ентіққа кіріп, үкімет тілде түрк тілінде баспадан бірінші кере шыққан. Джамиль Судбаштың несі қардашы Мұрат Судбаш деп. Мынадай кітапты шығарды. Ол өзі көшірді ноғай язушылардың шығармаларын түрк тіліне, түрк тіліне. Мында олар ноғай деген журналда шығарадылар ноғайша. Ну, ян-яқтың диаспорасы қайтып сөйлейді, сөйтіп шығарадылар. Ол да бір яқтан ару, біз білеміз, еналарда мынадай сөз бар, мынадай сөз жоқ. Ну, аңлаймыз, бір-бірімізді аңлаймыз, түркша, түрк ноғайларды таңлаймыз. Ну, мынауын түркшаға, не десең, түрктен құралы, икон құралы. Сөйлі белгілі икон құрал, мазалы құрал, қуатлы. Оның икон халқы да со, білмейі керек халқы ақында. И мұны сол Мұратпен ол шығарды, мұнда Фазиль Апасовичтің Асантайым салды, менің хабарларымды Қартаметпен аясаңыз Ақтұяқты, и Магомед Қожаевтың хабарларын. Балалар әм интернет, зарары әм пайдасы. Не шақлы заман бала интернетте олтырма болады. Бұ әм басқа сорауларға яуапларды бұны біз Екон Халқ ауылының балабауының етекшісі Фатима Шахимовна Джимакуловаман таппаға ойлаймыз. Хош келдіңіз, Фатима Шахимовна. Соңғы заманларда, мұны сөйлі оғарда айтқандай, интернет шымылдығы бүтінде балаларға қауфылықты келтіреді деген ой кең яйылған. Сондай әлде тек балалар туалет ясы иконлерді яшауының номай кесегін сөбіру қаста интернетте озғарадылар. Ені сол интернетке бойсынудың себеплері неде деп ойлайсыз? Рабет, айтауыңыз үшін сіздің әлгі заманда компьютер адамның яшауында бек икон орындалған. Бүгінгі күнде балалар кішкене кейден алып компьютермен ноутбукпен қайдан білейім, планшетпен немен телефонман алысадылар. Ата-аналарда оға разы боладылар созатларға, балаларға береділер созатларды. Оны незаттан себеп береділер бал. Ата-аналар бек занятый болып етеділер оны. Заманлары болмай етеділер. Балаларға береділер де өзілер құлықларымен қарши еділер. А балалар оны аңламайдылар да басында аңламай кнопкаларға басып қарайдылар. Онан түрлі-түрлі баса-баса түрлі көрініслерді табадылар. Онан со көрініслерді уже тауып біліп керекті болса да, керексіз болса да сонымен қар етіп баслайдылар. Вот, созатлар бумаға керек туы. Ата-аналар көз салмаға керек балларына. Баллар үшін компьютермен қолданғанда етіп бойсындырма керек ту балаларды компьютерге. Мен білімімше мен сөй сөйтіп аңлаймын. Айтуыңыз дұрыс, Фатима Шахимовна. Бөтенде балалар бір-бірімен айқасып ойнақтың алдын орнына өкінішке соғыру компьютердің алдына бітіледілер. Енесе интернет дүниясын сайлайдылар. Не үшін? Қалай созат тоқтатпа керек? Балалар сіз айтқандай айқасы бір-бірлерімен айқасы ойнама керекілер. Неге десе, олар яшауды да үйренмей керекілер. От яшаудан алып, яшау қайты болатаған, несін ата-аналарынан көріп созатларды етіп үйренмей керекілер. Біз міне балабауында да созатларға сюжетна ролевой ойынлар деп айтамыз. Біз оларды сондай ойынларды ойнатып үйретеміз балаларды. Враш болып қайдан білейім, түкінші болып, аше, летчик болып, космонавт болып сондай ойынларды үйретеміз. Ол яшаудан алынған затларды. А балалар, не сөйлігі балалар, компьютерге кіреділерді, и компьютерден виртуальный яшауды, виртуальды дүниясына кіреділерді, им сондан не зат керекті де, керексізді де тауып үзіліп, со затларды ауас боладылар, вот, сондай затларға. Сонан себеп, балаларды үйретпеу керек басындан, қайтып ойнама керегін. Мен білімші, 5-6 ясына дәрі балаларды компьютерге олтыртпаға керек деп білемін. Неге десе,
балар аңламайдылар енді тозатты. 6 ясынан, 7 ясынан ақырын ата-аналар, қайдан білейін, педагоглар, школда, бала бауында педагоглар, ақыртын баларды компьютерге үйретпеге болады. Ода бір мезгілмен соқты ма? 15 минут, міне, 6-7 ясындағы балалар 15 минут, ең көбі ярым сәт кедері, суткада ұлтырмағы оладылар, а 7 ясындан школға баратан балалар уже бір сәт суткасында онында бөліп ұлтырмағы керекілер оды. Компьютерде сөйтіп ұлтырмағы керекілер. Созатларды біз көз салмағы керек біз. Иконлер біз педагоглар болақ, ата-аналар болақ, школда учителлер болсын, вот созатларды біз қарамағы керек біз. Дұрыс айтасыз, Фатима Шахивамна, балалар интернет деген сұрау бойынша біз Ноғай районының Ямағатыманда расып кенгестік. Олар не деп ойлайдылар, тыңлайық, соң студияға қайтып хабарласармыз. Интернет арузат біліміз десең, алдын адамлар білім үшін айлап елға шыққанлар. Сөйле елға не шықпа керекті өге. Сұрауының ары турайды сұрау берсең, анда ақылы адамлар салған өзіңге қайырлы тамы олық. Со қайырдай ол бірге келеді, зарар затларда бек көп келеді интернетпен. Еркенлерде отырады адамлар. Еркенден отырады, өкінішке әйелдерде бұзылады, балаларының нелерде бұзылады, мына психика. Интернеттің пайдасы да бар. Балалар көп арузатларды үйренген деділер. Қайдан білейім, бек көп неге аңлаған деділер, айырып, яманды, яқшыдан дегенде. Но зарары да көп болады. Зарарын көп болады аны соға әсілері ауса, көтірі дүнияға қарияқларын, босымақтан арияқа шығаяқларын мұтадылар балалар. Кәріліп, шығыңыз деп шығармасаң, сонын айрығылары кемейді. Сон еріп, яман. Біз заманда, біз кішкей заманда, орамда, қаралдыда, суяғада, язда, бөтінде, үйреті анық, қызыраты анық, ойнайты анық, айқасаты анық. Сөйлі балалар кішкейінден басылап, школға бармайтан балалардан басылап, сол интернет кенет еділер. А интернетте арзуатлардан басқа, яман затлар да бар. А сен үйді құлықта болсаң, ян досың құлықта болса, балалар керексіз затларды да қарама олады, яманлыққа үйренмей олады. Сон үшін намыс яқтан бегікон зарары да бар. Балалар дем қарулары шынақтырмайдылар. Сөйтіп үйде аппашық болып, күнгі кимей, күнгі тимей, сөйтіп яшайдылар. Бірерде бір қаза не болса, адамлар сона, ана, қайтпайтайым, яна ұрып, нетпейтті, яна ұрып кемейді сона. Бір еректен кино қарандай, қалы менден ән симат еттейм, неттейм деп, қазаларын әрді симат етіп, неге телефонларға нәрге интернетке не салып, ярдам не вермейді. Анауын қараса екен, тонауын қараса екен деп, тілеселер әші отырды, берген дәтеміз, отыртқан дәтеміз. Ну, көрсінші, язда мұне андағы, өрінгойдағы жиенлерім келсе де, нетсе де, көрсінші, нәтеміз, шалсамыз, суяғарға неге кетпеге. Кәріне қалып, азықларын, нелерін салып, солар суяғарға кетеміз, сонда көп заманларын ебереділер. Балай тетіклермен жүреділер аряқан-яқа. Қызды да, ясты да көтерісінде тетіклермен. Балайдана Плада Сапхозын бойында қованға дәріде барып келіп, шапсып бір-бірмен сон үйтіп те алдап қарлейміз. Балалардың телефондарын қарап тұрма әрек, қыз балалардықын. Бөтенде бек қызлардықын қарама әрек. Кіммен сөйлейді, затпан сөйлейді. Қызлар әнерді-нерді сөйлейді, нетед, қыдырат, нетед, сұпқан ал. Онсын соңысы анау аққашты, мен әверік түйем, дитік түйем, анадай-надай. Онсын мынадай зат бар. Алаттылы күнасын ясырған күнады адам ашпа керек ту. Адам ясырады, адам соны салатты интернетке салады. Сонымен ана күн адам қайды күна барады. Мына салған адамға да сондай күна барады Аллахтың алдында. Не десе, алаттылы ясырған күнасын анау бетін ашады. Кім дейді, адамның бетін мына бетін ашпаса дейді, қиямет күн дейді, алаттылы онында бетін ашақты дейді. Сон үшін адамлық болмар екен бірінші. Фатима Шахивовна, мына ата-ана балада компьютерлық ойынға психологиялық бойсынуды сезгенлей. Баласын әулетін қалай қоршалама керек деп ойлайсыз? Бас деп көз салма керек ата-аналар. Балалар не затпан қарлейді ағанын. Енді со бірінші несі көз салу ата-аналардың. Екіншілей ата-аналар
есетпе керек деп білемін. Незат қаршы кетағанына балалардын. Вот о жерде қайтарып айта берме мен тағы да. Ну, соңында да мен біріншілей орынға салым келеді, не десең, ол да бек манелі заташы. Онан соң әйелде тура айқасы білменнен себепте бұмаға олады. Ашы бақырық, қышқырық, қайда білейім, ата-аналар сондай неменде бала о заманда сондай затларды ескісі кемейді, кетеді басқа яқа. Ашы басқа о затларды әйелде ару әл түзілмесе, онадан да со затларда болады. Онан соңда қайтып айтайымды, ұялшаң балалар болады міне. Өзлеріне кетіп, сөз айтпаға да ұялып, тура адам бетіне қарамаға да ұялып, адамлардың ішінде. А өзіне қалған заманда ол өзіне раскрывать етеді. А адамлардың қасында сөз атларды ете алмайды. Сонан себепте тағы да мына виртуал дүниясына кетіп, компьютерге кіріп, вот сонда өзін табады ол. Сондай манеде. Сөз атларға бек есетпе керек. Икон адамдар, не ата-аналар, қайдан білейім, біз педагоглар сөз атларды көрмей керек біз. Сау болыңыз, Фатима Шахимовна. Менің ойымша әйелдерінде балалары болған ата-аналар біздің бүгінгі сөзлерді еске алып, өз тоқтасыларын, ой тоқтасыларын етерлер деп сенемін. Біз беруімізді бардырамыз. Ноғай сөзлігі. Айыры – құйрық, қырқаяқ. Сарака ножка. Еңеш – рак. Занбы – сверчок. Қасартқы – клещ. Соқыр шыбын. Мошка, машкара. Еркен Юрт ауылынан Юсуфтың қызы Асият Бекуатова кезулі туған күнін озғарды. Асият бізім әйелге айлақ юқ ем бағалы адам. Оның кенген алал юрегіне барымызге де орын бар. Біз Асиятқа беріктен саулықты, ұзақ өмірді, қуанышлы ем насыплік күнлерді сағынамыз деп язадылар Кумуковлардың әйелі Алибек, Зулета ем Муратик. Асият, туған күтіңіз бен сізді, а бұйыр сізге сауғаға. Шақтың қасында
Эстеліклі күн. 1549-1550 елларда Юсуф Бидин қызы Сүйінбеке Қазан халқының тағында ұлдырған. С 1549 по 1550 годы правление Ногайской княжны Сүйінбеке дочери Ногайского бия Юсуфа Казанским ханством. 1549-1554 елларда Ноғай би Юсуф Ноғай ордады басшылаған. С 1549 по 1554 годы правление бия Юсуфа Ногайской ордой. Бұл хат бізге Қарамұрза ұлынан келген. Қарашайының бесінде бізім сүйекілі анамыз, бауырмалы айымыз Харунның қызы Аминат Курманакаева туған күнін белгіледі. Аспаныңда юлдызын ұзақ енсін, сөнмесін, күн йоғардан мол етіп, йолыңа нұр сепсін. Ұзақ болсын өмірің деп Аллахтан тілейміз, қуанышты сенімен тойдай көріп бөлеміз. Құтлайдылар Аминаттың қызлары Джамиля, Наиля, Ұлы Мұрат, Кеу Руслан, енлері әмнемерелері Ульяна, Султан, Аслан, әм Амир. Бұйыр Асиятқа сауғаға. Yeah.
Халк айтуы – ақиқат. Яман кісі – кекшіл. Плохой человек – мстительный. Алғасаған су теңізге етпес. Река, которая спешит, до моря не дойдет. Өнерді үйренді ерен. Прежде чем брезговать ремеслом, сначала научись ему. Ятқандықын тұрған ер. Долю лежебоки съедает работающий. Эрыс рысқа бақыл. Зло идет вразрез счастью. Ақыл яста туу баста. Ум не в возрасте, а в голове. Көп болмай, Адил халқауынан қайырлыдың олы Арсланбек Межев 22 яста толды. Игі күнде Арсланбекке көп тілеклер айтылсын. Қабыл болсын, ераулар, армырадың өр атсын. Hey.
Аяулы бауырдасылар, кеш яхшы болсын юрт деген беруімізді бітіреміз. Энді Нарватын бұл программа ар дүйсенбі сайын шығайық. Солды да біз көрсеткенде, біз айтқанды, біз білдіргенде хабарыңыз бар болса, төмендегі номерге тел соғып білдірмей боласыз. Мен болсам, сізбен аман-асаман, көріскенше.